ақпараттық арна өзімізді жалғастырады. Эфир тізгінінде мен Жанар Меңдігерей. Армысыздар. Мемлекет басшысының әділетті Қазақстанның экономикалық бағдар жолдауы демократиялық дамудың жаңа кезеңін айқындайды. Павлодарлық саясаттанушылар осындай пікірде. Олардың айтуынша, осы уақытқа дейін қолға алынған шаралар нәтижесінде билік тармақтар арасында тепе-теңдік орнады. Тиімді жұмыстардың арқасында елде күшті президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет тұжырымдамасы орнықты. Ендігі мақсат халық үніне құлақ асатын мемлекет құру. Бұл бағыттағы шаралар нәтижелі болса, елде демократияның жаңа кезеңі басталады. Сала мамандары бір тұтас қоғам тұжырымдамасын іске асқанда ғана әділетті Қазақстан тұжырымдамасы қалыптасады деген ойда. Те меры, которые он проговорил. Мемлекет басшысы халыққа жолдауында жауаптыларға тапсырма беріп қана қоймай, оны орындау мерзімінде нақты айтты. Еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуына бағытталған ауқымды жобалар 3 жыл ішінде жүзеге асырылуы тиіс. Яғни нақты тапсырма бар, нақты мерзімде айқындалды. Сонымен қатар, жолдауда әр мәселе салалық министрдің жауапкершілігінде болатынын жеткізді. Шығыс Қазақстан облысында халықты сапалы ауызсумен қамту бойынша 34 жоба жүзеге асырылады. Ол үшін қазынадан 10 миллиард теңге бөлінеді. Алайда Белоусовка кентінде ауызсу жүйесін жөндеу жұмыстары созылып кетті. Осыдан 3 жыл бұрын 2 миллиард теңгеге салынған орталықтандырылған жүйе үстен шыққан. Мәселе қашан шешімін табады? Әріптесім анықтап көрді. Коммуналдық жүйе істен шыққандықтан тұрғындар бұлақтың суын ішуге мәжбір. Оның өзі ауылдан қашықта. Бір күн болса, бір жұма жоқ. Бір күн болса, кейде түнде береді. Болған кездер болды, түнде біз ана тосып отырамыз. Сағат бірге, екке дейін суды қашан береді деп. Ал былтырлар жақсы болған бұлайда. А биылдар міне су жоқ. 2018 жылы кентте орталықтандырылған су жүйесі іске қосылады. Ал биыл инфрақұрылымның жұмысын жақсарту үшін қосымша сорғылар орнатылады. Қажетті құрал-жабдықты сатып алуға 99 миллион теңге бөлінген. Дегенмен халық әлі игілігін көре алмай отыр. Вот на 23 год планируется 8 проектов на 1,3 миллиарда тенге. Из них вот строительство школы и вот ремонт системы питьевого водоснабжения поселка. Жергілікті шенеуніктер коммуналдық жүйе құрылысындағы олқылықтарға жол берілген мойындайды. Оларды жою үшін тағы қосымша қаржы керек. В текущем году бил бюджеттен қосымша қаржы бөлінді. Қазіргі уақытта екі қосымша ұңғыма сатып алынып, екі сорғы сатып алынды. Сонымен қатар орталық сорғы мен станция орнатылды. Көршілер Шемонайха ауданында да осындай жағдай. Барашки және Первомайска ауылдарындағы су жүйесінің сорғылары апатты жағдайда. Салдарынан жергілікті халық тіршілік нәрін ертістен алады. Құқық қорғашы Әділ Пішеновтың айтуынша, жүйе құрылысына қатысты ақпарат халыққа қол жетімсіз. Мемлекеттік сатып алу сайтында бұл нысандар туралы мәлімет толық емес. Қатон, Қарағай және Үлкен Нарын ауылдарына 2,5 миллиард теңге бөлінді. Алайда мемлекеттік сатып алулар сайтында нақты ақпарат жоқ. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, су құбырын салуда бұзушылықтар бар. Оған қоса техникалық бақылау қарастырылмаған. Мамандардың айтуынша, Белоусовка ауылының су жүйелерін жөндеуге кем дегенде 2 айға жет. Кейін орталық станция қайта іске қосылып, халықты сумен қамту көзделген. Айта кетейік, 2025 жылға дейін Шығыс Қазақстан облысында халықты сапалы ауызсумен қамту бойынша 34 жоба жүзеге асырылады. Мемлекет бюджетінен 10 миллиард теңге бөлінбек. Ақмарал Есімханова, Вячеслав Ветлугин, Дмитрий Пыхтин және Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Жақан жаңалықтармен жалғастырайық. Өзбекстанда құнарынан айырылған жер көлемі 2 миллион гектарға жетті. Басым бөлігі су және жел эрозиясына ұшыраған. Бұл егінге арналған алқаптың тең жартысы. Орталық Азияда бау-бақша баптауға бірден бір бей мемлекет енді ғалымдардың көмегіне жүгініп отыр. Күн панельдердің көптеп қолдану онсызда мәз емес ахуалды ушықтырып жіберуі мүмкін. Сондықтан заманауи технологияны қолдану үрдісіне біраз өзгеріс енді. Жалпы Өзбекстан мақтаны көбегеді. Сондықтан елде суды барынша мол тұтынатын өсімдік өскен жерді қайта қалпына келтіру шаралары бекітілді. Ауыл шаруашылығы министрлігі жанынан арнайы департамент құрылып, агрохимия институтымен бірлесіп, мәселені ғылыми тұрғыда шешу тапсырылған. Дегенмен өзбекстандық ғалымдарды алаңдатып отырған тағы бір мәселе бар. Ол күн панельдерінің кең қолданысқа енуі. Баламалы қуат өндіру әдісінен жердің қаншалықты зиян көретінін ешкім дөп басып айта алмайды. Бұл ретте көршіміз еуропалық тәжірибеге сүйеніп, халықаралық стандарттарды енгізуді
көздеп отыр. Махсулатлар күн панельдерін қолдану жерге, яғни топырақ құнарына қаншалықты кері әсер етеді деген сауалға жауап беру қиын. Оны әлемдік деңгейде ғалымдар да біле бермейді. Бірақ біз Еуропаны, оның ішінде Германияның тәжірибесін зерделеп көрдік. Онда белгілі бір талаптар бар. Мәселен, егін алқабының тек 10%-ына осы панельдерді орнату міндеттелген. Көрсеткіш бұдан аспау керек. Сол стандартты бізде де қолдануға кірістік. Жаңа талапты бірден орындау да оңай емес. Шаруалардың көбі күн панельдерін орнатар алдында мұндай ереже барын ескермеді. Қазір құзырлы министрлік заң нормаларына бірқатар өзгеріс енгізіп жатыр. Еуропалық ғалымдар ұсынған нұсқаулықты Өзбекстан нарығына сәйкестендіру міндеті тұр. Агровольтаика деп аталады ба бұнда? Халықаралық бағдарлама алқапты пайдалану ісіне инновация келеді. Бір мезетте еш зиянсыз энергия өндіру әрі егін егу үрдісі қалыптасады. Жерді біз барынша ұқыпты қолдануға шақырамыз. Ол тек бізде ғана емес, бүкіл әлемде деградацияға ұшырап жатыр. Оңтайлы әдіс ретінде елдегі құнарынан айырылған жерге жаппай ағаш егу ұсынылды. Ғалымдардың айтуынша, тамшылатып суару да ең тиімді тәсіл. Осындай жолмен бұршақ және майлы дақылдарды көптеп өсіру керек. Соңғысы ылғалды ұзақ сақтап, көктем және күз айларында мол өнім береді. Еске салайық, Орталық Азиядағы су ресурстарының басым бөлігіне Сырдария мен Амударияның жоғарғы сағасында отырған қос мемлекет ие. Сәйкесінше гидроэнергетика есебінен жасыл жобаларды көптеп жүзеге асыру мүмкіндіктері бар. Ал Қазақстан мен Өзбекстан әзірге күн және жел электр станцияларын салу арқылы баламалы энергия үлесін арттыра алады. Рауан Мыңбаев, Хабар 24, Өзбекстаннан. Габонның жаңа билігі ел шекарасын қайта ашты. Бұл мемлекетте әскери төңкеріс болып, салдарынан шекара жабылып, коменданттық сағат енгізілген еді. Әскерилер жақында өткен президент сайлауының нәтижесімен келіспейді. Сөйтіп билікті басып алып, саяси додада жеңіске жеткен саясаткерді үйғамаққа жіберді. Бірақ өзге елдер бұл шешімді қатаң сынға алып отыр. Құрамына құрлықта орналасқан 50-ден астам мемлекет кіретін Африка одағы Габонды бұл ұйымнан шеттетті. Халықаралық қауымдастық шиеленісті күшпен емес, диалог арқылы шешуге шақырып отыр. Заң үстемдігін қамтамасыз ете отырып, сондай халықаралық міндеттемелерді орындау үшін біз шекараны қайта аштық. Бұл көрші мемлекеттермен достық қарым-қатынасымызды сақтап қалу үшін де жасалып отыр. Бізде кешкі 6-дан таңғы 6-ға дейін коменданттық сағат жарияланған. Сондықтан Габонға келемін дегендерге не кетуге ниет білдіріп жатқандар осыны ескеруі тиіс, және олардың қолында арнайы рұқсат қағазы болуы керек. Израильде Эритриядан келген босқындардың ереулі қақтығысқа ұласып, 150-ден астам адам жараланды. Оның біразы полицейлер. Тель-Авивте Эритрия елшілігімен ұйымдастырылған шара өтіп жатқан. Осы мемлекеттен келген мигранттар жақын маңда ереуіл ұйымдастырған. Бірі Шығыс Африкадағы, бұл елдің билігін қолдаса, енді бірі қарсы болған. Сөйтіп шеру соңы тәртіпсіздіктерге ұласып, полицейлердің араласуына тура келді. Ашуға булыққан ереуіл қатысушылары маңайдағы имараттардың терезелерін сындырып, көліктерді талқандаған. Күшті құрылым өкілдері көз жасаурататын газ, гранаталар мен пластик оғы қолданған. Қазір жағдай бақылауға алынды. Бүгін арнайы отырыс өту керек. Оның қорытындысы бойынша тәртіпсіздік қатысушылары депортациялануы мүмкін. Сонымен қоса полицейлердің қару қолдануына қатысты тергеу де жүріп жатыр. Айта кеткен жөн, Израильде 18 мыңға жуық эритриялық босқын тұрады. Дені кезінде елге Египет арқылы заңсыз өтсе керек. Біз екі тарапқа да наразылық акциясын ұйымдастыруға рұқсат бердік. Шара бейбіт түрде өту керек еді. Бірақ өкінішке қарай қатысушылар сөздерінде тұрмады. Олар Эритрия елшілігімен ұйымдастырылған мерекелік іс-шараға кедергі етпек болған. Бізге тіпті ғимаратты өртеп жібермек болды деген ақпарат келіп түсті. Ал Түркияда метеорит құлады. Мұны елдің оңтүстік шығыс өңірінің тұрғындары көрген. Олар әлеуметтік желіде телефондарына түсіріп үлгерген бейне жазбаларымен бөлісіп жатыр. Алдын ала мәлімет бойынша оқиға шаңды Урфада болған, әзірге ресми билік түсініктеме берген жоқ.
Ал елордада Астана марафон 2023 шарасы өтіп жатыр. Бұқаралық спорты дамытуға арналған игі бастама осымен 8-ші рет ұйымдастырылды. Марафонға отандастарымызбен бірге шетелдік азаматтар да қатысты. Халықаралық шарада жақсы нәтиже көрсеткендер әлемдік деңгейге жолдама алды. Спорттық жиынға біздің тілшілеріміз де барып қайтты. Разогреваемся! Утро начинается не с кофе! Шынымен де, жексенбінің таңы кофеден емес ортақ жаттығудан басталды. Астана марафонға жиналған қауым экспо аумағында тіркеуден өтіп, бірден шараға дайындықты бастап кетті. 10 шақырым жүгіреміз, алаласы. Атмосфера керемет, негізі бірінші рет жүгіріп отырмын. 10 жыл болды марафонға қатынасып жүрмін. Адамдар көбейді, жастар, спортивный дух жақсымды, соның шын келесіне. 3, 2, 1, старт! Дәстүрлі халықаралық марафонға бұйыл 2000-ға жуық адам қатысады. Бұл марафонымыз 42 шақырымға және 10 шақырымға. 42 шақырымға 260-ға жуық қатысушы қатысып жатыр. 10 шақырымға 1800-ге дейін жуық қатысушы қатысып жатыр. Астана марафонға әлемнің түкпір-түкпірінен жүгірушілер жиналды. Биылғы жарысқа Германия, Испания, Ресей, Өзбекстан тіпті ақштан келген қатысушылар бар. Сондай-ақ Қазақстанның 20-дан астам қаласынан жүгіретін азаматтар марафонға тіркелді. Қатысушылардың басым бөлігі 10 шақырым жүріп өтті, бас аяғы 1 сағаттың ішінде марафоншылар осы қашықтықтан өтіп мәресізігін аттады. 10 шақырымды 33 минутта жүгіріп өтіп, мәресізігін бірінші болып аттаған Әлімжан Балтабек. 10 жылдан бері спортпен айналысатын жеңіл атлет ауа райына байланысты жүгіру тактикасын өзгертуге тура келгенін айтады. Бүгін кішкене ауа райы жаңбырлы, трасса кішкене тайғақтау, сол себепті жарақат алмау үшін бір қалыпты жүріп келдік. Ұйымдастырушылардың айтуынша, әлемдік деңгейге өту үшін Қазақстандағы марафон жолын сертификаттау өте маңызды болды. Өйткені Астана марафонда жақсы нәтиже көрсеткендер әлемдік жүгіру жарыстарына жолдама алады. По результатам мы самые быстрые мужской и женской категории. Орталық Азиядағы әйелдер және ерлер санатында қазақстандық жүгірушілер ең жылдам. Біз әлемдік атлетика ұйымының сапа белгісін алдық. Марафонда кәсіби жүгірушілер лицензия алады. 42 шақырымда жақсы нәтиже көрсеткендердің әлемдік марафондарға қатысуға мүмкіндігі бар. Бұл Бостон, Чикаго, Токио, Лондон, Нью-Йорк және Берлинде өтетін марафондар. Биыл кейбір көшелер жөнделіп жатқандықтан жүгіру бағыты өзгертілді. Алайда бұл қашықтыққа еш әсер еткен жоқ. Желаяқтар белгіленген межені толық жүгіріп өтті. Ғазиза Мұхамеджанова, Руслан Алиев, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар.